О главных событиях в пятницу, 16 ноября, в эфире новостей национальной вещательной компании «Саха». В студии Алексей Соколов. Онна Людмила Соловьева. Бүгін сәтіне 16 күні маңнай бері сүрін сонуныттан. Президент Вячеслав Штуров бүлі ұлығығар сырыдыттан. Усалдан ұлығығар бар РЛ кооператив атақтаңығының орарсыға аттарға қолабыр болуын сөп. Үйен ара илләқтік бірге олыру кестеліңе тоққа сатары. Бәғаға кәпсәбіппі күрдік президент Вячеслав Штуров үйе бүлі ұлығығар өлеләбіті. Бүгін ұлы сатары бүліге тиен ұлы социально-экономическай балғанетін бірісті. Республика бағылығы бүлітәғі оға жетігер сырытта салғы манчары оңыларғарынан тұтылуқтақ чепчек атлетика манеғын поликлиниканы, аптеканы көрді. Президент сырытын тұғынан бүліттен Макармылы кепсір. Президент улус населениетін күттігі сүйіті істің бұйығы манзия барды. Түміктілігер Вячеслав Штуров чуалан нормативный біләхіні тоқылдан келердіққа туалақ болуы. Бүлік оратыр ветеранларған Аллах үрпет өт квартиралар же тұтута бұланынан толуғын. Көл сірге республикал алтатын өттіттен боғымтон өлтер соғын. Орта түнне ғаста әрі туата арыға біләнен үйлелерінен астынарын білдерді. Көрсүйіні түміктілігер республика президиена бәйтін яғынан улус чулу жону бар нағырадалары тұттарды. Бүліттен Макармыла. Правительство председателя Игорь Борисов намулғығар тақсан олықтақтыры күтті көрісті. Улус кейінің жоны сәргеті саңа балыға тұтудың тұры орысталар, мантағынан сайылықтағыңа әбей үп көрілітін коммунальны өңі тұғынан тоғыластылар. Сихири намтан Оксана Потапова сюжеті. Улақтақтар Игорь Афнасьевичтен республикаға улуска терен тұрар тыймба простыры ұйытан сөпті қорыю ұллылар. Рынокта юбе бесит кадылыны тұрар бейна андыра крабан. Икең холбрат я ханстыр я маны. И особенно рыштымоство туга лоханы сайдар андыра тескеле хокон тупаган калды. Бу хубата съезд булар. Товаром нашла бастыгы съездтара. Ондан үчөддөк обоснованно расчетанинен кадара анализ орнгут турусар болахына бу субсидияны юкаданы ораттагар Медицина үләттен олықтақтары сүрінкі халқаларынан болбуд саңарды белге петтері кейін балығаны тұту бапыруға қас мұння қайы тұрар. Правительство председателя бұққа халқаны бағарарға манны кеппеті берді. Этот вопрос мы еще раз рассмотрим. С главой посоветуемся. Какие объекты пойдут, какие объекты не пойдут. Олықтақтар сайылтағыңа бейіп көрілуді, намнағы педагогический колледж материальный базата бөғір көргер тоғылы барай, бюджет үләттері коммунальны өңінен туғаныларын контроллағын, тыйқайыз өтін специалистері тоғы диспансеризацияны барбаттарын туғынан, онтын да атын үгі сейтіні берен кәпсеттеге көқтіқтік кітанылар. Түміккі Саха Республикатын правительстветін председателі Игорь Борисов, республика олықтақтары бары политический бұйыға майгыға сөптіқ түміктері оңыз бидден әтті. Сонарғыдан намтан Оксана Потапова Иннокентий Кирвашапкин. Халлан тымныян сыластық таңында қайры сақабыт серін тыйы сайылғатын тұлуы қозып. Тыс әтәрбәс бұлыргыттан қабаран тымныттан қарыстыры. Білген әтәрбәхі нығы серінің уларыттан арастан, ғордан, мандардан керкетен тегелдер. Усылдан ұлығығыр әрел кооператив атақтаңған орысыға нәхеленеттен ұнту тегетігер ұлларытығыр сақасылар білген манна самай үлелерін үгені. Атақтаған орырсыққа жыл қайда кіміне ағар бачаларға ұнту тектерен бағала қота сылжар. Маныға әтербәс оғын теги сақаға бұтәрілдеттен түрден бейірі сылын қарысты сірі қалбары баққа талын ұлбыт идетігер бәрнеліяқты өлелер Дарья Семеновна Калининская элитин ейнен ағыр. Bir ұнтуыны оғын тегер боллақыны, үшөтік тақыны 2 күн қолы бүтәрағын. Этербес оға тегілден бүттіғана аны ұллары тақалар. Жа бұ әрді кейі дәбіге сылсыбат ұстық бірінші үләті Альбина Иосифовна соруға. Маны да үлі исчеңін толыры бағылабыт кейі өрек тарбақтара нәлене үліғын өргіммат. Bir пара этербес күнінен білім болар. Оғынан баран жылы ақсанығыр болбатақ, самай сүріне атақтанға бөға таға үйеләғ ичігес болуқтақ ден санатын үлестер опыттақ истенен. Заказ келен берелдер. Olan buraları görün kötü tadakta bir yakınmaya öyle bir kolu bırakın sınavını emeği verebilir. Онтон өңі төлі бірі сақас көріңіттен 5 мәйақ 6 онтан ортотынан үстігін чаға дейірі қалбаңдыр. Қолабыр ұлған кей ұнтуытын ұллары ортотынан 7 мәйақ онтан истен бейдестен ұллаттыран ұлар боллақына 2 тыйынча ағыз мәйақ өтілі қосып. Нехлинияға өңі көріңі манан әрі бүппет. Кәнеге кәңі жан сақалғы мағоннақ искусствуны тиреттен тегелеуіт әтербәхі ұйталағара үксәбіт.
Бұл Суриятчы бөтір тұбыры көптірәбіті тоғын сыллағы білейін көрсі, дойдутығар үйе білуге арас қабаннақтар әхіндер бол бұттыры. Онтын бүгін университет сақасылаты көрернер студенттері, преподавательлері, таланақ ба экономит конференцияға қытынылар. Тірәхін өрілі ағылдығар бейі корреспондент Русланы Максимова сырытты. Саха народной поэта оғыл литературатын классика бөтір тұбыры көпканаммыт конференция сақасылатын студенттерін, преподавательерін әрі болбаққа кырашанлары әме мұста. Бөтір тұбыры көп кәпсәні тәрі болбаққа сатира онна юмор мастера. Онтан бүйінгі конференция кыттылаға Надя Пестерикова бәйтігер саңыны ариян сатирическай қоғанлар цикллары ден доколад білімнәбіт. Бұл кенеқан Аллах тоғын сағығарын Аллах конференция боларынан сөйістен кенеқа Петр Табуроков сатирическай айымнеларын қоғанларын цикллары ден темаға доколад сүремін өссі әбей әлбаға білім. Докладчыттар терьячилер Тобурокоп қоғанларын кәпсәнлерін әрі болбаққа народ сөбілән ұлыр үрелерін аптаргар сүгірелерін әмие білдерділер. Қазбеки саға етін олағын тұғары Петр Табурокоп сүйінен ұрелары аралығылар. Үрі олағар ғадил бол вақтытына білеги саға жана білден тұрар аң бастан Петр Николаевич Табурокоп айыр үледен саңығыды. Бүгінгі тәрәхіннен тылы үрәқтәқтері саха бір бастың пайетін үләті олығы құмағыға қалан, жінчейілен еннекетін саха литературатын өретіге көме боларғар олы күрдулар. Сонларған Русланы Максимова, Александр Князев. Бүгін Жекускайғы ғыл болуды барығығар кығыл көмісі байбалақтары жестәділер. Үйен ара бірге оларын кәлбет 6 жекерген ата Жекускай бачоттақ кенегетігер керді. Бейі корреспондент Татьяна Николаева бұл 6 жоғын маны ғылтын бүйіған сұлыстата илләқтік бірге олару кестеліңін тоғыласты. Бейін сылыстата өйіхін өйдіхін бірге олару бұ кірдік тағана олыққа жоғын сетіхи. Бүгін ұл болу кейін коң сырдық дварығығар 6 жекергені честәділер. Кенелері бараларын таптал, онна үйен арақол бұр. Горнайтен түріттәқ Елизавета Стручкова, онна Ырақ абый ұлғыттан сылжар Иван Старостин, бейін 5 сылаққа Учуталары білімдер институты бірге өрінен бүтерәт, қоту абыйғы көрсен сүрақтыран қолбабыттар. Сиганнақ өйлігер, абый орыгенігер, онна кәрген майық. Онна школа үлелер бітікке. Старостинлар жекерген түйет оғылақтар 6 сен, 1 қос сен әбәліға әді. Оттан Ксения оны некенті веревкинлер әмие Ырақ момол ұғығар көрсен қарақтарынан қайғас бұттар. Аманы өттен кенім еді біләбіді. Оттан мен әме келені біләбіді. Ксения Константиновнаны онна некенті ұғы бүгінгі бәле күндерінен сенлері ғардылы кәлбіттер. Бәтән таққа веревкинлер барыта сәтті сеннәқтар. Курукая совет еген берелер білеға әбәйчі байты кастыр еген әбәйлерін хатапты алар, әйәрістік олар алар. Өр бірге оларын кәлі кестеленген қаз бірдік екергенге ұраты. Оларын ұғын кемустата бәйбәйіні ұвастағы, өйдөхі, онда өйі, барыта тапталтан тақсарден бай уапыттақ жекергенлер бігер әлләқтір. Сонарғынан Татьяна Николаева, Александр Князев. Манан бүгінгі сонуну түміктүбін берен Алексей Соколов салгыр. Спасибо, Людмила. Мы продолжаем наш выпуск. Теперь коротко о главных темах. Тонны снега и проблема с полигоном. В мэрии Якутска ломают голову над вывозом зимних осадков. 5 лет передовому предприятию легкой промышленности. Сегодня свой юбилей отмечает производственный комплекс реабилитации инвалидов. День памяти жертв ДТП. В Якутске сотрудники ГАИ проведут ряд профилактических мероприятий. Продолжается рабочая поездка президента Якутии по Вилюйской группе улусов. Сегодня Вячеслав Штыров прибыл в город Вилюйск. Здесь глава республики провел встречу с населением, где в основном речь шла о нормативном финансировании. На это президент отметил, что если контролировать процесс перехода на нормативное финансирование, то никаких казусов не будет. Также Вячеслав Штыров обещал взять под контроль строительство в Вилюйске 24-квартирного дома для ветеранов. А подготовительными работами на Среднетюнском месторождении газа глава Якутии остался доволен. В конце встречи президент вручил труженикам улуса государственные награды. Сегодня свой маленький 5-летний юбилей отмечает учебно-производственный комплекс трудовой реабилитации инвалидов. В далеких 70-х годах на месте старых цехов Якутского горпромкомбината возникло предприятие для инвалидов. Шло время, менялись названия, принадлежность ведомствам, но услуги, оказываемые населению, остались прежними. Сегодня это одно из передовых предприятий легкой промышленности республики. Комплекс имеет 4 цеха – швейный, столярный, обувной и типографию. На предприятии работает более 100 инвалидов. Основные услуги
населения предоставляется швейным цехам, более 300 наименований. Самое главное богатство предприятия – это рабочие руки тружеников, считает руководство комплекса во главе с директором Ариком Павловым. И сегодня отличившимся из них вручили ценные подарки и грамоты. Также с юбилеем пришли поздравить звезды якутской эстрады. Отсутствие подходящего полигона для вывоза снега. На сегодня это главная головная боль дорожников Якутска. По этому поводу на днях в мэрии прошло совещание, и теперь городские власти в поисках. Со следующего года действующий полигон в районе улицы Чеченко должны закрыть. На место нового претендуют 2 объекта в районе Даркылаха. Подробности у Георгия Сергеева. Из города выводят снег не только дорожники, но и частники. За год столицу очищают до 280 тысяч кубометров снега. Последние несколько лет местом утилизации частично являлась зона вылета самолетов со стороны Мархинки. Руководство аэропорта по этому поводу несколько раз обращалось с письмами в мэрию. Полигон на Даркылахе они летом сделали культивацию, так более-менее стало. Но все равно там идет, с этой воды идет заболачивание территории аэродрома. Соответственно, там скапливание птиц и угрожает безопасности полета. Опасения авиаторов вызывает озеро, образовавшееся от талого снега, ведь здесь могут собираться стаи птиц. Еще в прошлом году в турбину самолета, летевшего из Анадыря, попала птица. Пришлось совершать аварийную посадку в Якутске. Это не единственный прецедент в России. Специалисты уже ведут статистику. Теперь снег стали вывозить в район улицы Очиченко. Здесь в день выгружают более 700 кубометров снега. В данный момент, насколько я знаю, идет согласование нового полигона в районе Даркылаха. Я думаю, до Нового года новый полигон будет, место нового полигона будет определено. Мэрия города теперь имеет большие виды на Марху. Именно ее планируют превратить в главный склад снегоотхода. Семен Родионов, Георгий Сергеев, Александр Князев, Павел Пахомов, НВК «Саха», Якутск. Дорожные происшествия убивают и калечат миллионы людей ежегодно. Автоаварии лидируют среди причин смертности. Каждый год в конце ноября в рамках Всемирного дня памяти жертв ДТП во многих странах проходят мероприятия, призванные привлечь внимание к масштабам смертности на дорогах, к потенциальному риску всех участников дорожного движения. Накануне этого дня сотрудники подразделения Якутской госавтоинспекции посетят семьи пострадавших в ДТП. Репортаж Татьяны Каракуловой. 10-летняя Настя Егорова попала под машину 2 года назад. В тот день, переходя дорогу, на нее наехал пьяный водитель. Этот случай сделал школьницу инвалидом на всю жизнь. Но ребенок мой родился очень здоровым, во-первых, да, очень крепким ребенком. Она училась в общеобразовательной школе, хорошо, занималась музыкой, танцами. И вот 10 февраля 2006 года она получила очень тяжелейшие травмы, несовместимые с жизнью, по вине пьяного водителя. Она пролежала у меня в коме месяц, и благодаря огромным усилиям и высокому профессионализму врачей Национального центра медицины она вышла из критической ситуации, но стала инвалидом. Ежегодно в авариях гибнут и получают травмы тысячи людей. По словам организаторов, акция должна сократить количество аварий на дорогах республики. Ведь сегодня цифра ДТП остается пугающей. С начала года зарегистрировано 964 дорожно-транспортных происшествий, в которых 108 человек погибли. Из них 137 дорожно-транспортных происшествий с участием детей, в которых 7 человек погибли. Прослеживается тенденция увеличения удельного веса травм более тяжелой степени тяжести, полученных в результате дорожно-транспортных происшествий. Семья Егоровых в своем горе остались одни. Насте постоянно требуется медицинское обследование, а единственное наказание водителя – лишение прав. Татьяна Каракулова, Александр Князев. Новости республиканского телевидения. Авиакомпания «Полярные авиалинии» накануне получила еще один новый самолет Ан-3. Новая модернизированная машина пришла на смену устаревшему Ан-2. Перегон воздушного судна под руководством опытного экипажа прошел успешно. На борту самолета также находился груз – отремонтированный двигатель на Ан-3, который поможет восстановить еще один такой же самолет. Новая машина в парке воздушных судов авиакомпании стала 6-й. Все самолеты работают на севере республики, в поселках Белая гора, Батагай, Депутатский и Мома. Замена самолетов Ан-2 на Ан-3 производится по республиканской программе развития транспортной системы. Новые машины быстрее, комфортабельнее, неприхотливы в обслуживании и, самое главное, удобны при выполнении внутриулусных социально значимых перевозках.
Всемирный фонд «Дикая природа» принял решение наградить друзей проекта по сохранению белого медведя. Среди награжденных Министерство охраны природы Якутии. Об этом сообщает Якутское сахоинформационное агентство. Друзьями проекта «Медвежий патруль» также стали жители Чукотки и радиостанции «Радио Пурга». В проекте принимают участие работники МВД, охотники, инспекторы резерваторов. Недавно министерство получило GPS-навигаторы и радиостанции для более успешной работы якутского медвежьего патруля. Согласно данным Колымской инспекции, на территории между ресурсными резерваторами Курдигина-Крестова и Медвежьи острова наблюдаются следы не менее 8 медведей. Сотрудники инспекции считают, что они направляются в сторону Чукотки. По сведениям биологов, площадь и толщина арктических льдов в последнее время уменьшается из-за глобального потепления. Поэтому участились случаи, когда голодные хищники вплотную подходят к местам обитания человека. На этом у нас все. Удачных вам выходных. Борьба за кресло мэра Якутска вылилась в настоящую щитовую войну. Штаб кандидата Юрия Заболева поспорил со штабом кандидата Василия Филиппова, кому принадлежит рекламный щит на перекрестке улиц Кальвица, Дзержинского. Такого в этой избирательной кампании еще не было. Средь бела дня предвыборная реклама Филиппова на этом щите была заменена также на предвыборную рекламу, но уже Заболева. К месту событий сразу примчались филипповские штабисты. Взяли в заложники работников рекламной фирмы, осуществлявшей демонтаж-монтаж, и вызвали милицию. Дальше началась война пресс-конференций и документов. Представители каждой из сторон предъявили бумаги, из которых следовало, что именно они арендовали щит на законных основаниях. Мы здесь не будем разбираться, кто прав, а кто виноват. Хотя, судя по всему, правда на стороне штаба Заболева. Права на эту рекламную конструкцию принадлежат банку «Татта», у которого заболевская команда и арендовала щит. А Филиппову сдали в аренду чужую собственность. Я вообще понять не могу, вот мы сколько участвуем в предвыборных кампаниях, сколько лет кампания, ей уже в следующем году исполняется 15 лет. Значит, ну, это первый случай, когда арестовывают моих монтажников вообще. Первый случай. Вот такого не было никогда. Разбирайтесь там между собой, да, между штабами. Есть один штаб, есть второй штаб, есть у вас конкуренция, я понимаю, да, политическая борьба и так далее. Но опускаться до того, чтобы хватать рядового сотрудника, рядового рабочего, да, ради которого, в принципе, все у нас, да, кандидаты идут там бороться за якобы права народа. Но при этом при любом удобном случае почему-то можно по этому народу проехаться. Вот как в данном случае проехались по моим монтажникам. Просто схватили их грубо и увезли туда. Но интрига на самом деле в другом. Команда Заболева говорит об этом конфликте как о споре хозяйствующих субъектов. Команда же Филиппова пытается набрать очки в предвыборной кампании. На пресс-конференции руководитель штаба Филиппова как бы невзначай поведал о недавнем разговоре, который якобы состоялся у них на этот счет с первым президентом республики Михаилом Николаевым. Попытки привязать себя к Николаеву Филиппов предпринимает уже давно. И это несмотря на то, что, если верить прессе и народной молве, именно из-за Филиппова Николаев не смог в свое время избраться на третий президентский срок. Но теперь Филиппов уже не сможет намекать на поддержку Николаева. Это стало ясно, когда на торжества по случаю 70-летия первого президента Якутии Заболева пригласили, а Филиппова нет. И когда на следующий день прошла встреча Николаева и Заболева с глазу на глаз. И уж совсем все стало ясно, когда в прессе появились фотографии. Заболев, Штыров и Николаев плечом к плечу. Ребята, давайте жить дружно.